Әйгерім, еліміздің батыс өңірінде әрбір орындаушы өзінің күйшілердің санатына қосу үшін 62 ақ желеңді түгел орындауы шарт болған екен. Сонда бір күйдің 62 түрі бар ма? Менің білуімше, ел арасында 62 ақ желең, 62 салалы ақ желең, немесе 62 тамырлы ақ желең дейді. Осы күйлердің түгел орындаған күйшілер болған екен. Қызық екен, дегенмен білгім келіп тұрғаны... Әйгерім, менің де білгім келіп тұрған нәрсе көп сияқты. Біз қазір одан да осы сахнаға шығатын өнерпазды шақырайық, оның өнерін тамашалайық, одан кейін барып қазылар алқасынан білгіміз келген нәрсенің барлығын сұрап алсақ. Келістік. Олай болса, бүгінгі бағдарламада соңғы болып өнер көрсететін Шабай Әзірбаевты қарсы алыңыздар. Қазанғаптың күйі ақ желең орындайды. Қабыл алыңыздар. Шабай Әзірбаев, Ақтөбе облысы. Бос уақытын футбол, шахмат ойнағанды ұнататын Шабай Әзірбаев, «Мен қазақпын» мегажобасының ең жас қатысушысы. Өнер адамы болмағанда, мықты футболшы болар еді. Қош өметтеріңіз. Талқымбат қазылар алқасы, сөз кезек өздеріңізде пікірлеріңіз білсек. Айгүл ханым. Жалпы бізге жеткізген Садуақас Балмағанбетов, Бақыт Басығара, Абдулхамид Райымбергенов ағаларымыздың орындауында біздер осы Қазанғапты өзімізге ашқан болатынбыз. Енді жаңа айтып өттім, Қазанғаптың мектебі күрделі мектеп деп, себебі қағыс түрлері оң қолдағы сан алуан болып күрделеніп келеді. Күйдің өн бойына қағыстың әртүрлік түрлері кездеседі.
Соған қарамастан енді Шабай осы күйді алып, өзінің деңгейінде алып шықты деп айтуға болады. Дегенмен сәл-сәл селқостық байқалды, кішкене жостау алған сияқты болып көріндің. Сол жетіспеді маған сол жағы. Жалпы жақсы. Қатымолаға, Шабайдың өнеріне қандай пікір білдіресіз? Бақыт Қарабайын апамыз бір әңгімесінде айтқан екен. Ау, Құрманғазы, Дина, Дәулеткерейдің күйлерін талапкер домбырашы айтып мүйтіп үйреніп алады, талапкер жаңа үйреніп жүрген домбырашы. Ал енді Қазанғапқа бару өте қиын деп жаңа Айгүлдің айтқан әңгімесін апасы болып айтып кеткен екен. Енді әйтсе де сол күйді бойына дарытып алып келіп тұр, тыңдап шықтық. Кішкене енді күйдің күрделілігі де бар. Алдында бес адам бақырайып тырнақ астынан кіріздеп отырған біз бар. Халық бар. Өзі кішкене сенімсізде орындады енді. Сенімсізде орындады. Бірақ орындап шықты. Кішкене әлде де ширатады ғой деп ойлаймыз. Шамалы қатты терлеп кеткеніне қарағанда шынында да сіздерден қысылыңқырап тұрған сияқты. Мырзатай аға, Қазанғапта терең ой бар, философия бар. Мен білмеймін жалпы Қазанғап біз әлі болжамаған нәрсені айтып кеткен сияқты күйлерінде. Бұл жаңа Балжанқызға арнаған 60 күйі ма, бұл тарихта болмаған нәрсе ғой. Ешбұрылықтың тарихында болмаған нәрсе. Бір адамға сонша күй арнау дейді. Оны зерттеп жатқан бізде терең әлі, мамандар терең бұның себебін ашқан жоқ. Ал жалпы Қазанғаптың өзі қазақ халқынан шыққан үлкен данышпаның біреуі деп мен есептеймін. Өте гений адам, өте терең бұрын күйлері. Оны түсіну өте қиын. Ал жалпы мен өзі Қазанғап жақсы көргеннен кейін Қазанғап тартатын адамның бәрін жақсы көремін. Олардың кемшілігін көре алмаймын мен. Бәрекелді. Бұның тартқанын түсіндім Қазанғап екенін. Сондықтан Шабай аман бол, айналайын. Давай. Тарта бер. Ал Шабай, Мырзатай ағам айтты саған, давай. 62 ақжелең деп жатырмыз. Көбінше мына батыс өңірінде күйшілік өнерге келетін азаматтар осы 62 ақжелеңді орындау міндеті болған, толық орындап шыққандар бар дейді. Солар туралы сәл пәл мағлұмат беріп өтсеңіздер қалай болады екен? Біздің Айтжан Тоқтаған дейтін ағамыз. Сол кісінің үлкен еңбегі бар. Енді 62 деген сөз жалпы 62 тамырлы қазақпыз деп айтады ғой. Соған да байланысты болу керек. Енді бізге жеткен бірнеше түрі бар. Барынша жинақтап Айтжан ағамыз шығарды. Оның ішінде енді жаңа кәрі ақжелең сияқты, тентек ақжелең, түйдек ақжелең, орынбай ақжелең деп ақжеленнің түрлері сөйтіп кете береді. Айтжан ағамыздан басқа енді осы ақжелеңдердің басын қосып әлі ешкім зерттеп қойған жоқ. Рахмет, Айгүл ханым. Мен ойлаймын, бұл күйге байланысты біраз мағлұмат алдық. Біз сені, Шабай, құттықтаймыз. Аллажар, Шабайды күтіп алыңыз. Қошеметпен Шабайды сахна сыртына шығарып салайық. Аллажарға кезек берейік. Мен қазақпын. Келе, отыра қал, Шабай. Орындап шықтың, жақсы орындап шықтың, қазылар саған жақсы пікір білдіріп жатыр. Шабай, шашаңа шаң жұқпай шабалдың ба? Барынша саптым. Барынша саптым ба? Мырзатай ағамыз жақсы пікір айтты саған, одан асқан бақыт жоқ шығар. Сен де осындай үлкен адамдардан пікір естіп жатсың, нағыз сыншылардан пікір естіп жатсың. Енді қалай әттеген айларыңыз, қалып қойған жоқ па іштеріңізді? Қобалжу болды. Қобалжу. Жаңа қобалжып тұрып сахна келді ғой, сол әнді сәл кейде әнін шығып кетесің, сондай сәттер болды. Сондай сәттер болды. Екі айналып сахнаны берсе, не істер едіңдер? Тағы да бір жақсы. Бұдан да жақсы айтып берер едіңдер? Құдай қаласа. Өтіп бәлкім, өтіп сондай мүмкіндік сендерге берілсін, соны тілейміз. Істеріңе сәттілік. Ал қуаныш, әйгерім, бізде осымен сұхбат тәмам, кезек өздеріңізді.